Саламатсыздар ма? Қалдарыңыз қалай? Бүгінгі әріптестерге сәттілік тілеймін. Рахмет. Рахмет. Айнагүл апай. Кірді ма? Жеңіскүл Шахзадаевна кірді ма? Алима Нұржанна. Саламатсыздар ма? Саламатсыздар ма? Жеңіскүл Шахзадаевна кірді. Онда бастай береміз ба? Бастай беріңіздер. Жақсы. Саламатсыздар ма? Барлықтарыңызға сәттілік. Аида Төлепбекқызы. Бәрін жақсылап бастай беріңіздер. Ал. Қайырлы күн, құрметті әріптестер. Бүгін 28 наурыз күні 136 мектепте авторлық бағдарламаны трансляциясын 7 районның мұғалімі қорғайды. Біздің тақырыбымыз білім беру кеңістігіндегі оқушылардың шығармашылық қабілеттерін элективті курс арқылы жан-жақты дамыту жолдары, эстетикалық пәндер секциясы бойынша музыка, көркем еңбек, бейнелеу пәндері. Педагог зерттеушілердің педагогикалық тәжірибесін трансляциялаймыз. Алғашқы сөз музыка ассоциациясының президенті Жеңіскүл Шахзадаевнаға беріледі. Таң әріптестер, бүгін міне біздің кезекті трансляциямыз 7-ші 3-ші топқа сіздерде? 3-ші топта 7 мұғалім 7 ауданнан бүгін авторлық бағдарламаларын қорғайды. Лажы болса Алматы музыканттары түгел кіруге тырысайық, пікір қалдыруға тырысайық. Мына авторлық бағдарлама қорғайтындарға сәттілік дейміз. Бастаңыздар. Келесі болып өзінің бағдарламасын таныстырамыз. Сәрсенбаевна 132-ші мектеп гимназияның мұғалімі, педагог зерттеуші. Сәлеметсіздер ме, құрметті әріптестер? Менің есімім Ерназарова Альфия Сәрсенбаевна. Алматы қаласы Әуезов ауданы 132-ші гимназияның музыка пән мұғалімімін. Бүгінгі менің тақырыбым, бағдарламаның тақырыбы музыка және театр. Элективті курс гимназиялық лицейлік компонентінің арнайы курстары 5-ші сынып оқушыларына арналған, аптасына 1 сағат, барлығы 34 сағат. 34 сағат. Ұсынып отырған бағдарлама музыка мен театр саласының қыр-сырын білуге, оның музыкалық өнерімен байланысын көрсетуге және өнерге әсерін түсінуге бағытталған. Бағдарламаның мақсаты білім алушылардың музыка мен театрдың өзара байланысын түсінуге үйрету, олардың шығармашылық қабілеттерін дамыту және өнердің бұл түрлерінің мәдениетіндегі маңызын ұғындыру. Бағдарламаның міндеттері білім алушыларға музыка мен театрдың негізгі ұғымдары мен элементтерін түсіндіру, музыканың театр өнеріне қалай әсер ететінін талдай алуға үйрету, театр сахналарының музыкамен үйлестіріп шығармашылық жұмыс жасауға бағыттау, қатысушыларды шығармашылық қабілеттері мен және музыкаға деген қызығушылықтарын арттыру. Өзектілігі бағдарламаның музыка және театр авторлық бағдарламасы білім алушыларға тәрбиелік мәні бар, мәдениет пен өнердің алғашқы баспалдағы театр өнері бойынша білім беруге бағытталған. Аталған бағдарлама білім берудің сапасын жақсарту, әдістемелік негізін өзгерту, баланың қажеттіліктерін зерттей отырып, ұлттық құндылықтарын тұрғысынан өнер түрлеріне, театр өнеріне білім алушыларды баулу мен ұлттық өнер түрлерінің оқушылардың бойына сіңіру мен өзекті болып табылады. Күтілетін нәтиже білім алушылар музыка мен театрдың негізгі ұғымдары мен элементтерін түсінеді, музыканың театр өнеріне қалай әсер ететінін талдай алуды үйренеді, театр сахналарында музыкамен үйлестіріп шығармашылық жұмыс жасауға бағытталады, қатысушылар шығармашылық қабілеттерін арттырып, өнерге деген қызығушылықтарын дамытады. Мазмұндық бөлімі тұрақтылау бөлімінде 4 бөлімге бөлінген. Бірінші бөлім музыка мен театр өнерінің музыка мен театрдың негізгі 8 сағат. Екінші бөлімінде Қазақстандағы театрлар 8 сағат.
балалар театры 10 сағат, және бұл жерде ертөстік халық ертегісі сахналық қойылымға 8 сағат берілген. Және 4-ші бөлім музыка және театр бірлігі бұл жерде 8 сағат. Енді бағдарламаның іске асыру нысандары бар. Бұл жерде теориялық сабақтар, практикалық сабақтар, экскурсиялар және шығармашылық тапсырмалар. Теориялық сабақтарға тоқталатын болсақ, театр саласында жұмыс жасайтын мамандар туралы мәліметтер беру, театрда қолданылатын декорацияларды көрсету, таныстыру, және практикалық жаттығуларымыз бар. Бұл жерде импровизация жаттығулары, эмоциямен сөйлеу жаттығулары, пантомима жаттығулары және театр қойылымдарына барып оларды талқылау, әлемдік және қазақ театр өнерінің тарихы туралы қысқаша зерттеу жүргізу. Экскурсия бұл бағдарламада міндетті түрде театрларға саяхат жасау, сахна мәдениетімен танысу, театр қойылымдарына бару, оқушылардың өздеріне ұнайтын актерлармен кездесу ұйымдастыру. Енді оқушыларға шығармашылық тапсырмалар беріледі. Шығармашылық тапсырмаларда оқушылардың шығармашылық қабілеттерін арттыруға көмектесетін бірнеше қызықты тапсырмалар беріледі. Шығармашылық тапсырманы орындауда ертегі немесе мультфильм кейіпкерін таңдап, сол кейіпкердің рөліне қысқа көрініс ойнау тапсырылады. Кейіпкердің дауысын, қимылын, мінезін келтіріп ойнау керек, және оқушылар ойдан афиша жасап үйренеді. Енді біз осы бағдарламаға сүйене отыра, музыка және театр бағдарламасына сүйене отыра, біртұтас тәрбие аясында тәрбиенің қайнар көзі театр атты мектепшілік іс-шара жүргізілді 5-ші сынып оқушыларының арасында. Енді бұл іс-шарада оқушылар өздеріне ұнайтын мультфильм, кинофильм, үзінді қойылымдарынан сомдау ұсынылды. Бұл жерде енді менің атым Қожа кинофильмнен үзінді оқушылар өздерінің актерлік шеберліктерін өте жоғары деңгейде көрсетті. Әрқайсысы кейіпкерінің мінез құлқын, сезімдерін шынайы жеткізе білді. Осы бағдарламаға сүйене отыра, оқушылар дауыстары анық, интонациялар дұрыс, сахнадағы қимыл қозғалыстары да нанымды шықты. Енді келесі мына актерлік шеберліктерін сахнада біраз өнерлерін өздері сынап көрсетті. Біз оны дұрыс бағаладық, және Мұқағали Мақатаевтың өлең жазу сәтінде де оқушылар өздерін белсене көрсетті. Көрерменді өз ойындарымен қызықтыра алды, және осылайша оқушылардың таланттарын ашып, әрі қарай дамытып, әрқашан өздеріне сенімді болуларын үйрету барысында осы музыка және театр бағдарламасына сүйене отыра, осы сахналық мәдениетті ұштастырдық. Енді мына суретке қарап отырсаңыздар, оқушылардың өздерінің белсені сахналық киімдер қойыстарына, осы Мұқағали Мақатаевтың көп кештеріне театрлық қойылымдар сұрайды. Соған осы бағдарламамызға сүйене отыра, мектепте осы іс-шараны жүргізу мақсатымыз болды. Біртұтас тәрбиеміз аясында тәрбиенің қайнар көзі театрды жүргіздік. Енді бұл бағдарламаны қорытындылай келе, музыка және театр бағдарламасы элективті курсы оқушылардың шығармашылық қабілеттерін дамытып, эстетикалық тәрбие беру бағытталған. Бұл курс арқылы олар тек өнерді меңгеріп қана қоймай, өздерінің ішкі әлемін ашуға, эмоциялды және интеллектілерін дамытуға мүмкіндік алады. Музыка мен театрдың көмегімен оқушылардың мәдени білімін кеңейтіп, шығармашылық қабілеттерін дамытады. Назарларыңызға рахмет.